Цифрлық тенге төл валютамыздың құнын көтере ала ма? Заманауи валюта тек тенгемізге қолдау көрсетіп қана қоймай, экономикамызды да күшейтеді. Мұндай пікірді экономист Арман Байғанов айтып отыр. Оның сөзінше валютаның жаңа түрі көлеңкелі ақша айналымын азайтып, салық түсімін көбейтеді. Цифрлы тенгенің тиімділігі туралы Жәния Әбдібек тарқатады. Тенге күшейіп, девальвация болмайды. Салық көп жиналып, көлеңкелі экономика азайып, бюрократия қысқарады. Әсіресе жемқорлық жойылар еді. Ақша айналымы ашық бола түседі. Егер цифрлы тенгеге 100%-ға өтсек, осындай экономикалық әсері болуы мүмкін. Әрине, мұның бәрі керемет естіледі. Тек біздің халық цифрлы ақшаға өтуге дайын ба? Есте болса, Каспи аударымдарда тексеру туралы ақпарат шыққанда, көпшілік шу ете қалған еді. От этого выиграет государство. Бюджет будет пополняться, можно зарплату госслужащим. Халық салық төлеуден жалтарады, бізде салық өте аз, 1-2%. Соның өзін төлеуксіз келмейді. Алайда уақыт өте келе үйренеді деп ойлаймын. Халық цифрлы ақшаның пайдасын түсінуі керек, керісінше одан салықтық түсім көбейеді. Бюджеттің ақшасы молаяды. Әлеуметтік төлемдер артады, халық жағдайы жақсарып, инфляция төмендейді. Одан бөлек экономикалық қылмыстар азаяды, сәйкесінше есеп комитеті, қаржы полициясы, соттардың саны, мемлекеттік аппарат қысқарады. Онда жұмыс деген адамдар шынайы секторға барады. Ал экономист Расул Рысмамбетовтың айтуынша, цифрлы теңгені отандық өндірісті көтеруге қолдануға болады. Допустим, пенсии все сделать минимальной пенсии 100 тысяч тенге. Егер зейнеткерлер зейнетақысын цифрлы теңгемен алса, оны отандық тауарларды сатып алуға жұмсайтын жүйе енгізуге болады. Бөлек карточка ретінде ашу керек. Осылайша біз өз экономикамызды қолдай аламыз. Импортты азайтамыз. Зерттеулерге сүйенсе, қолма-қол ақша айналымын қамтамасыз ету үшін әр ел жалпы ішкі өнімінің 1%-ын жұмсайды екен. Бұл қаражат банкнота шығару, монета сарайы, эмиссия, инкассацияға кетеді. Яғни қауіпсіздікке жұмсалатын ақшамен бірдей шығын. Қазір бұл технология Оңтүстік Корея, ақш, Еуроодақ шеңберінде сәтті жұмыс істеп тұр. Ал елімізде әзірге тек талқыланып жатыр. Ұлттық банк жыл соңына дейін өз шешімін ұсынып, платформасын сынақтан өткізуге уәде берді. Жәния Әбдібек, Нұрбол Тазабеков, Атамекен, Бизнес арнасы.